Жерлесіміз ауыр атлетикадан жасөспірімдер арасында әлем чемпионы атанды. Шахтинск қаласының тумасы Никита Абдрахманов Мексика елінде жеңіс тұғырынан көрінді. Қос сайыс бойынша да алтын алқа тағынып, қарсыластарын шаңғаптырды. Никита Абдрахманов 8 жасынан бастап ауыр атлетикамен айналысып келеді. Қаншама жыл төгілген тер мен атқарылған еңбек бүгінде өз нәтижесін беріп отыр. Мексика елінің Леон қаласында өткен 17 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатында ел намысын қорғап алтыннан алқа таққан жерлесіміз бұл үлкен белестердің тек басы дейді. Соперники были. Қарсыластарым соншама қиындық туғызды деп айта алмаймын, бірақ оңай шағылар жаңғақ емес. Екінші орынды өзбек спортшысы, үшінші орынды түрік спортшысы алды. Өзімнің барлық мүмкіндігімді сәтті пайдалана алдым. Ұзақ дайындалдық. Жаттықтырушыма алғысымды білдіремін. Қос сайыстан тұратын спорттың бұл түрінде зілтеміршіміз қарсыластарына ешқандай мүмкіндік қалдырмаған. Алдымен жұлқа көтеру сайысында 148, 153, 157 келі салмақты бірінен соң бірін оңай еңсеріп алға шыққан. Сілке көтеру кезеңінде де қарсылас жақындатпаған жас атлет бірінші мүмкіндігінде ақ 177 келі зілтемірді көтеріп әлем чемпионы атанды. Себебі басқа қарсыластары әлдеқайда төмен салмақта қалған. Қалған екі мүмкіндігінде өз нәтижесін жаңартып алдымен 182, одан соң 191 келіні басынан асырды. Бұл екінші орын алған өзбек спортшысынан 20 келіге артық. Спортшымызды Шахтинск қаласының әкімі арнайы шақырып, құттықтау грамотасымен ақшалай сыйақымен марапаттады. Онымен қоса жас атлеттің жаттықтырушысы да ақшалай сыйақыға ие болып, анасына гүл шоқтары табысталды. Мы начали работать, это я сейчас скажу. Біз 8 жыл бұрын бірге жұмыс жасап бастадық. Анасымен бірге біздің жаттығу залымызға келді. 6 дүркін Қазақстан чемпионы. Бұл жылы ешқандай сайыстарда жеңілмей келеді. 20 жасқа дейінгі, 23 жасқа дейінгі бәсекелерде де алдыңғы қатарда. Міне, енді әлем чемпионы болды. Барлығы жоспардағыдай келе жатыр. Шахтинск қаласының әкімімен кездесуде спортшының болашағы және де қаланың спорттық жағдайы талқыланды. Әкім жас атлеттерге жақсы жағдай жасалу керектігін айтып, сол бағытта жұмыс жасауға уәде берді. Спортшының анасы да көрсетілген құрмет үшін өз алғысын білдірді. Вообще у него было желание. 2-3 жасынан бастап осы спортқа қызығады. Қарағанды қаласында ауыр атлетшілердің өнерін көрді. Содан бастап осы спортқа барамын деп шешім қабылдады. Міне жоғары жетістіктерге жетіп жатыр. Қаншама қиын кезеңдер де болды. Жарақаттар болды. Жаттықтырушысы әкесі секілді өз қолдауын, ақыл-кеңесін аянбай берді. Келеді. Қалада тіпті тани бастап бізді құттықтап жатыр. 102 салмақ дәрежесінде өнер көрсететін жерлесіміз алдағы уақытта Ташкент қаласында өтетін Азия чемпионатына дайындалуда. Спортшымызға сәттілік тілейміз. Спорттың бұл түрінен облысымыздан олимпиада чемпионы шығатын уақыт жеткендей. With 157 kilograms y primer lugar con 158 kilogramos, un kilogramo de diferencia nada más para Никита Абдрахманов de Узбекистан, de Казахстан. Жандос Бақытұлы, Серік Тоғаев, Данил Заславский, 5-ші арна.